Бөрлі ауданының аумағында борышкер деген атаумен жедел алдын алу іс-шарасы өткізіліп жатыр. Жедел алдын алу іс-шарасы қай күндер аралығында өтпек, толығырақ Бөрлі аудандық полиция бөлімінің қызметкерлері айтып берді. Хочется донести до вашего сведения, что с 23 по 27 июня текущего года сіздердің назарларыңызға ағымдағы жылдың 23-27 маусым күндері Бөрлі ауданының аумағында борышкер жедел алдын алу шарасы өткізіліп жатырған хабарлаймыз. Бұл шара мемлекеттік және жеке сот орындаушыларымен және мемлекеттік кірістер басқармасымен бірлесіп жүзеге асуда. Осы арқылы төленбеген әкімшілік айыппұлдарды, салық бойынша бере жақтарды, алимент төленбеуі, тағы басқа қарыздар бойынша жеке тұлғалар мен заңды тұлғаларды анықтайтын боламыз. Жедел алдын алу шарасына жеке сот орындаушыларымен бірге мемлекеттік сот орындаушылар да жұмылдырылып отыр. Полиция бөлімінің қызметкерлерімен бірлесіп, мемлекеттік кірістер басқармасының және жеке сот орындаушыларының көмегімен аталған шара осы аудан бойынша өткізіліп жатыр. Аталған шараның басты мақсаты борышкерлердің айыппұл төлемеген, алимент бойынша берешектері бар борышкерлерді анықтауға бағытталған. Өтепберген Қарасай, Азамат Бабагөз, Қарашығанақ телеарнасы.